Суретке қара. Тыңда. Қайтала. Мен футбол ойнаймын. Мен сурет саламын. Мен велосипед тебемін. Сен аулада не істейсің? Тыңда. Үлгі бойынша сөйлес. Арман, сен аулада не істейсің? Мен аулада футбол ойнаймын. Сен футбол ойнайсың ба? Иә, мен футбол ойнаймын. Жазда апамның